Сәлеметсіздер ме? Менде осындай Samsung 6 килограммдық стиральный машина еді. Менде мына порошок, мына жердегі порошок құям, мында сұйықты құямын ғой. Соған су жақсы келмей, мына жерде ес деп шығып қала беретін еді. Қазір мен оны причинясын таптым. Бұл ең екі жерде болды менде. Бірінші мына жерде тұрған суға қосылады ғой, осы жерде ашсаңыздар фильтр болады екен. Соны жай ғана мынандай щеткамен жақсылап тазалап тастайсыздар. Екінші, мына жерді тоже ашасыздар. Осы жерде тоже ашасыздар да, сосын бұл жерде де екі түрлі фильтр болады екен. Соны оны да жақсылап щеткамен тазалап қайтадан қоссаңыздар,